Қарағандыдағы апат күлі Қазақстан жұртының қабырғасын қайыстырды. Халық қайтыс болған кеншілердің жақындарына көңіл айтып жатыр. Осындай қайғылы жағдайларды тек ел болып ұйысқан кезде, ұлт болып ұйысқан кезде, ел болып біріккен кезде ғана біз жеңе аламыз. Жалпы қазіргі әлемдегі ахуалда өте қиындап бара жатыр. Соның барлығы бізді сабырлы болуға, болаттай мықты болуға шақырады. Бүкіл мемлекеттің мүмкіншілігін пайдаланып, зардап шеккенді құтқару керек болса, медициналық көмек көрсету, басқа да материалдық көмек көрсету мәселелері күн тәртібінде. Бұл жалғыз адамдардың, шахтерлердің емес, бүкіл халыққа қайғылы жағдай. Қазақстан халқы. Сондықтан бұл қайғыға барлығымызды ортақ. Осы шахтада болған апаттан қаза болған барлық бауырларымыздың отбасыларына қайғырып көңіл айтамын. Ауыр жағдайда жатқан, ауруханада жатқан бауырларымызға Алла жеңілдігін берсін, тезірек сауығып кетсін деп тілейміз. Ел болып, жұрт болып, отбасыларға көңіл айтып, олардың жан жарасының жазылуына атсалысамыз ғой, бірақ бұл ертең қайталанбауы керек. Мәселе сода, сондықтан да президентіміз бастап, бәріміз қостап, осындай апаттардың алдын алып, адамдардың ең басты байлығымыз адамдардың денсаулығы, адамдардың амандығы, адам ғой, сол халықты қорғауға, анау нақты бұл арада шахтерлердің өмірін сақтап қалуға атсалысуымыз керек.